Бокстан Алматыда өтіп жатқан әлем чемпионатында кеше 8-ден 1-ші финалдық бәсекелер өтіп, 4 бірдей қазақ боксшысы келесі кезеңге жолдама алса, тағы бір боксшымыз жарыс жолынан шығып қалды. Алдымен жанкүйерлерді аса жеңіл салмақта өнер көрсеткен Біржан Жақыпов қуантты. Ол өзбекстандық Хасонбай Досматовтан айласын асырды. Алғашқы 2 раундта біздің боксшының басымдығы байқалды. Соңғысында өзбек боксшысы таразбасын өзіне аударуға тырысқан, алайда кеш болды. Төреші Біржанның қолын көтерді. Жерлесіміздің келесі қарсыласы пуэрторикалық Энтони Чакон Ривера болмақ. Сондай-ақ осы салмақта кубалық Иосвани Вейтия, италиялық Мануэль Каппай, кореялық Ким Ин Кью, алжир боксшысы Мохаммед Флисси және бразилиялық Патрик Лоренса келесі кезеңде өнер көрсетуге мүмкіндік алды. 56 келіде ел намысын қорғап жүрген Қайрат Ералиев те ширек финалға шықты. Алғашқы раундта сылбыр қимылдаған жерлесіміз соңғы 2 раундта қарсыласын соққының астына алды. Қорытындысында төрешілер 2-1 есебімен жеңісті біздің боксшының пайдасына жазды. Қайраттың келесі қарсыласы Лондон Олимпиадасының чемпионы кубалық Робейси Каразана болмақ. Ол өз кезегінде армениялық Арам Авагянды оңай жеңді. Сондай-ақ әзербайжандық Чавит Чалабиев, үндістандық Шива Тапа, түркиялық Сельчук Экер, украиналық Николай Буценко, ресейлік Владимир Никитин және ирландиялық Майкл Конлан сынды былғар қолғап шеберлерді келесі кезеңде бақтарын сынайды. 75 келідегі үмітіміз Жәнібек Әлімханұлы біріншіліктегі келесі жарқын жеңісіне қол жеткізді. Оның қарсыласы мексикалық Хуан Меркада болған. Алғашқы раундтан бастап жекпе-жектегі басымдықты қолға алған Жәнібектің қарқынына тек төрешілер ғана тосқауыл болды. Яғни 3-ші раундта Меркада жарысты жалғастыра алмағандықтан техникалық нокаутпен жеңіс жерлесімізге бұйырды. Жекпе-жектен де бірінші жекпе-жек ауырлау болды. Міне екінші жекпе-жегіміз сәл жеңілденіп. Өзіміздің ойымыздағы жаңа бас бапкер мен жеке бапкердің айтқанын істеп шықтық. Осы жеңіске қол қойдық. Ажап тактика қалай болды? Тактика енді жаңа бапкерлердің айтқаны дұрыс болып шықты міне. Істегеніме көзіңіз қойып көріп отырсыздар. Істегеніме өзімде енді ондай олай үшінші раундта оңай жеңемін деп ойлаған жоқсың ғой? Оңай жеңемін деп ойлаған жоқпын, бірақ сол тактиканы сол орындадық, жеңіске жетті. Жәнібектің келесі қарсыласы румыниялық Богдан Журатони болмақ. Сондай-ақ ресейлік Артем Чеботарев, өзбек боксшысы Азизбек Абдугафуров, ирландиялық Джейсон Куигли, венгриялық Солтан Харч, германиялық Штефан Хартель, ағылшын Энтони Фаулер де жекпе-жектерін жеңіспен аяқтады. Біріншіліктің кешкі сессиясында қос бірдей жерлесіміз өнер көрсетіп, бірі қуантса, енді бірі жанкүйерлерді жерге қаратты. Доминикан Республикасының боксшысымен болған жекпе-жекте Мерей Ақшалып оңай жеңіске жетті. Ал 91 келіде сынға түскен Антон Чук жол берді.